Оң болсын айналайын. Кәнекей. Ал кәне әкеле қой әкеле. Ой, кәнекей. Ал, иыққа шауып жүр. Жағасын ұстап жүр, жағасын ұстап жүр, асықпа. Қолына бер. Жағасын ұстап бер. Алла жас өркеннің талабын оңдасын. Үлкен талаптың, ілімнің, білімнің ізінде екен. Алла кәсібіңе береке берсін. Отбасыңа, әулетіңе бақ береке, ырыс несібе болсын. Амин. Атың кім дедің? Райымқұл. Райымқұл. Мынау Қошқаралы Райымқұл бауырым келіп отыр екен әдейі іздеп. Сенің атың кім? Дәуірхан. Кедей Дәуірхан келіп отыр екен. Жұбан батырдың немересі, шөбересі. Жұбан батырдың немересі. Оныншы арнайы сәлем беріп келіп отыр. Сіздердің қошеметтеріңізге кішкентай мынау бір екі ауыз терме толғаудан орындап берейін. Жүз жасаң аға. Құлқұдық мінекей бүгін 17-сі ма? 17-сі. 22-ші жыл. Еш қайтпас өрен жүйрік салсаң өрден, артық шәуи құтылмайды бақыт ерден. Басында бір пәндәсін етсе азиз кетпейді өлгенше басай төрдейін. Қайырылып арқар сақтар таудың тасын қайырсыз кім көреді бардың қасын әр жерде. Асыл айнып алтын толбай сұрамаңыз аттың тісін, ердің жасы. Пайдасы бір жақсының тиер көпке амалдап ит асырайды жалғыз басын. Саулықта тілім сөйлеп қалды, әл кетпей тұрып денеңнен. Бас қосқан жерде базар бар болса білген өнермен. Саяхат салып сайрандап өмірдің толқын өріне, кемеңді жүздір өзенмен. Қалмасаң сауда қарыштап бір түскен соң шыңырауға, жатарсың шықпай жегендей. Жан жолаймын.